Бүгін облыс орталығындағы Ағмешіт Сырдария мешіті әлеуметтік тұрмыс жағдайы төмен науқас сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі мүгедек жандарға қайырымдылық көмегін берді. Ислам діні жағдайы бар азаматтарды қоғамдағы қайырымдылыққа мұқтаж болған кісілерге қол ұшын беруге шақырады. Пайғамбарымыз да өзінің бір хадисінде өзі тоқ жатып көршісі аш жатқан адам бізден емес деген. Сондай-ақ Құран кәрімнің бірқатар аяттары да жұртқа садақа беруге көмектесуге шақырады. Іс-шара басында жүрген дін өкілдері бүгінгі мешіттің ұйымдастырып отырған бұл қайырымдылығы да осы өсиеттердің аясында екенін түсіндірді. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы осы қайырымдылық шараларын ұйымдастырады. Соның бірі тайқазан акциясы, ондағы мақсат осы өмір тауқыметінен қиыншылық көрген адамдарға сәлде болса қол ұшын беру, қол ұшын жасау. Сол сияқты өмірге үміт сыйла деген акцияны да Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жариялаған. Ол акцияда дертке шалдыққан жандарға үміт сыйлап, сол мешіт имамдары, дін қызметкерлері қайырымды жандарды ұйымдастырып, сол дертке шалдыққан адамдарға қолынан келгенше, мүмкіндігінше жәрдем беру үшін құрылған акция. Жеке және қайырымдылық қорының ұйымдастыруымен бүгін 55 пәтерге жобасы бойынша бір баспана және тайқазан жобасы бойынша 100 отбасына қайырымдылық, өмірге үміт сыйла жобасы бойынша 4 баланың емге жүретін жолақысын сертификаттап табыстағалы тұрмыз. Иншалла, бұған дейін де жасалып келген қайырымдылықтар және алдағы уақытта да жасалады.